Қанда ассаламу алейкум ағайындар, қазақстандықтар, бауырлар. Мен түсінуімше экспертиза жасалған, лингвистикалық, психологиялық экспертиза жасалған. Осының алдында болған сот соны қайтада тексеруге нені тексерген кезде экспертизаны бір Радик дейтін бір адам жүргізген. Рабилов. Кім? Рабилов деген адам. Дұрыс жүргізбеген. Енді бұл адамдар өздерінің жаңағы тәуелсіз эксперттерін өткізейін деген кезде бұл Айгүлге не беріп тұр? Отказ беріп тұр. Отказ беріп тұр. Жасатқысы келмей тұр. Сонымен жасатпайтын болды экспертизаны. Және соттың құрамын өзгертіп басқа күнге ауыстырып жіберді. Ал неге ол экспертиза жасатпай тұр? Неге қарсы болып тұр? Біз түсінбей отырмыз, білмей отырмыз. Ал әділдік жоқ, әлі көріп отырмыз. Мына бүгін таңертең түске дейін жолдасын сотта жіберді 3 жылға дәлелсіз, ештеңесіз. Ал құрметті ағайындар, келіңдер, мына болып жатқан бассыздықты көріңдер, қолдау көрсетіңдер. Ал бейжай қалмаңдар.